Сәулет құрылыс бақылау Алуға басқармасы рұқсат береді. Бұдан 10 соттық жердің кезегінде тұр. Алдағы 2 жыл Халыққа қызмет көрсету Төтенше жағдайлар департаменті қаламызда Қазір «Наурыз» тұрғын үй бағдарламасына құжат қабылдау Жазира, білесің ба, мен иттен өте қатты қорқам. Себебі бала кезімде ит қуып, мені бірнеше рет, құдай сақтап, аман қалғаным бар. Ит дегенде қазірдің өзінде жаным түршігеді. Сен қалай ойлайсың, итке деген көзқарасың қандай? Негізі өзім де итке қабылған адаммын, бірақ мен енді қазақшылдықта бізде итті жеті қазынаның бірі дейді, иә. Сонымен қатар енді мына 3 қыркүйек күні қазақы тазы мен төбет күндері деп белгілеп жатыр. Сол турасында енді екі жақта да бірдей тыңдау керек, сосын шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Құрметті көрермендер, түсініп отқан боларсыздар, бүгінгі тақырып бізде ит мәселесі. Жалпы ит мәселесіне келетін болсақ, бүгін енді қоғамда актуальный болып жатыр ғой мәселе, үлкен заң қаралып жатыр. Екі тараптан көптеген мәселелер қаралып жатыр. Осы бойынша біздер үшінші подкастымызға қонақ ЖКХ, қалалық ЖКХ бөлімінің басшысы Хайруллин Асылжан Сүйінбекұлын шақырдық. Қош келдіңіз! Бүгін бізде жаңа айтып өткен үшінші подкаст. Көрермендер, біздің YouTube арнамызға, Инстаграмға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетсеңіздер болады. Бірінші сұрағым мынадай: қаңғыбас иттер мәселесі жалпы қашаннан бастап ЖКХ бөлімдеріне берілді? Аптада жаңа құрбымыз екеуміз ветеринарный инспекцияға бардық, бірақ ол кісілер бізді біздің құзыретке жатпайды деп әдемілеп шығарып салыпты. Енді қайырлы күн, біріншіден, Жазира ханым, Айзада ханым. Енді бізде жалпы 2026 жылдан бастап, иә, биылғы ағымдағы жылдан бастап ит, бұралқы иттерді аулау, оларды уақытша ұстау, стерилизациялау, вакцинациялау, идентификациялау жұмыстарымен осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне міндеттелген болатын. Енді бұл жұмыстарды біз қазір өзімізде штат жоқ, алайда бюджет есебінен осы мемлекеттік сатып алу конкурсына сәйкес қазір осы төрт бағыттағы жұмысты екі лотқа бөліп, конкурс негізінде екі мердігер жұмыстануда. Бұрын қай мекеме айналысып еді сізге? Бұрында бізде мына ветеринарлық станция, иә, ветеринарный станция қызметінде болған болатын бұл міндеттемелер. Енді осы 2026 жылдан бастап осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің бағдарламасында осы бағыт қарастырылғаннан кейін осы міндеттемелер бізге жүктелді. Мысалға, біздің келесі сұрағымыз: мені ит қауып алды делік, мен сіздерге келіп арыз жазамын. Содан кейін қандай реттіліктер болады? Жаңағы иттің иесіне сіздер айыппұл саласыздар ма немесе қазіргі заң бойынша басқалай жасала ма? Сол реттілігін айтып кетсеңіз бізге. Жалпы енді бұл факттер бізде көп орын алуда. Ит қабу мәселесін енді айта кететін болсақ, қоғамда жалпы ең бірінші кезекте адам итке қабылған жағдайда 102 нөміріне хабарласып, полиция басқармасымен жұмыстану қажет. Ең алдымен ол иттің жаңа иесін анықтау керек. Сосын ветеринар станцияға бұл итті жеткізіп, бұл иттің агрессиялық түрде өзін көрсеткен жаңа лабораториядан өткізу керек міндетті түрде, себебі құтырған ба, тағы басқа аурулармен ауыра ма, ауырмай ма деген бағытта. Содан кейін бұл жаңа жәбірленуші дейміз ғой енді, жаңа қабылған адам, мысалы, жаңағы медициналық көмекке жүгініп, жаңағыдай, иә, тек керекті жаңа өзінің жәрдемдерін алып, жұмыстанады. Бұл жерде енді жаңа итті лабораториядан өткізгеннен кейінгі жағдай анықтама беріледі, бұл иттің енді ауруы бар ма, жоқ па деген бағытта. Содан кейін уже жаңа жәрдем алу, жаңағындай медициналық неге жүгіну адамға тоқтатылады. Былай айтқанда, бірінші анықтап алу керек та, ол иттің қандай да бір ауруы бар ма, жоқ па деген бағытта. Сонымен қатар сол 102-ге шақырғаннан кейін иесі анықталған жағдайда бұл иесіне 407 бапқа сәйкес бізде айыппұл салынады, әкімшілік айыппұл. Оны кім салады? Оны полиция басқармасы салады бізде. Именно бізде осы айыппұл салу бағытында сол кісілерге жүктелген, то есть осы органға. Полиция басқармасына. Анықтап алайықшы, бұл ит қабу мәселесі бойынша да. Ит тістеп алса, полицияға звондайды, 102-ге звондайды. Ал егер көшеде келе жатқан иттен қорқып, видеоға түсіреміз ғой біздер, сол сондай арызды сізге жазамыз да? Иә, бұл жерде енді қазір, иә, қазіргі жағдай дәл солай болып жатыр. Мысалы, адам өміріне қауіп төнген жағдайда жаңағындай немесе қазір енді иттер ұйығып жатыр, жаңағы бір жаңағы, иә, әлеуметтік желілерде, адам көп шоғырланған жерлерде жаңағы иттер көбеюіне байланысты жаңағы тұрғындар өздерінің өтініштерін білдіреді. Соған сәйкесінше бізде ең бірінші қабылдайтын, жаңағы өтінішті қабылдайтын ол 109 ай-көмек жаңағы бірыңғай не желісіне, иә, хабарласып, бізге осындай өздерінің өтініштерін білдіреді. Соған сәйкесінше біз осы иттерді, бұралқы иттерді аулау мердігеріне хабарласып, сол түскен заявка бойынша барып, иттерді аулау жұмыстары жүргізіледі. Мысалға, қазір көшеде қаңғыбас иттер көп, бірақ олар енді, мысалы, шаппайды, қаппайды да, бірақ оларға да шара бола ма, болмай ма? Ең бастысы, біз именно адамдардың, тұрғындардың өтінішіне сәйкес жұмыстанамыз. Себебі қазір бізде қала аумағында 20 мыңнан астам ит бар. Ол, иә, нақты мына идентификациялау жұмыстарымен анықталған. Енді факт түрде одан да көп болуы мүмкін бізде. Сол себептен оның иесі барлары бар, жаңағы бұралқысы да бар. Мысалы, енді бұралқы ит деген бізде ол көзбен көрінетін, адам уже сезіне білетін нәрсе ғой. Сондықтан жаңағыдай тұрғындардан өтініш түскен жағдайда осындай мекен жайын көрсетеді, өзінің адресін көрсетеді, жаңағы телефон номерін қалдырады. Біздің барған мердігер, аулауға барған сол кісілерге хабарласып, нақты жаңағы орнын белгілеп, сол жерден сосын аулау жұмыстарын жүргізеді. Жыл басынан бері сіздер енді құзыретке алып жатсыздар ғой, қанша арыз шағым түсті 109, мысалы, номері бойынша? Жалпы мыңнан астам өтініш бар, иә. Себебі енді біз, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі, келісімшартқа осы наурыз айының соңында отырған болатынбыз. Енді мемлекеттік сатып алу конкурсы деген бар кезінде. Жаңа толықтырып кетейін, ветстанция дейміз. Ветстанция мекемесінде бізде нақты штат болды, бұл аулаумен айналысатын адамдар зарплатасын алып, тиісті жаңағыдай. А біздің жерде, бұл жерде біз тек мердігермен жұмыс жасаймыз. Сондықтан аулауға жаңа өтінім білдіргендер жоқ деп айтуға болады. Бірінші мемлекеттік сатып алу конкурсына ешкім қатыспады иттерді аулауға, сондықтан кішкене мерзімі енді созылған болатын. Екінші аулауға жаңа осындай конкурсымызге сәйкес бір мердігер қатысты. Сол мердігермен жаңа келісімшарт жасалды. Енді Өркен жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ол мердігер осы қаламызда тіркелген да? Қаламызда тіркелген. Бұл жерде сатып алу рәсімі деген жаңа баға ұсыну. Біз, например, бір иттің басына аулауға 5000 теңге белгіленген болатын бір итке, иә. Сол өздерінің баға ұсыну тәсілімен бұл жерде мердігер анықталып тұр қазір бізде. Осы сұрағымды қойып жіберейін. Лицензия талап етіледі ме оларға? Лицензия аулауға талап етілмейді. Бұл жерде иттерді аулау, бұралқы иттерді аулау ережесі бар. Сол ережеге сәйкес бұл аулану керек иттер. Біріншіден, иттердің жаңағы денсаулығына зиян келтірмейтіндей жаңағы ереже жазылған, нақты көрсетілген. Жаңағы атуға болмайды аулаған, тек жаңағыдай сеткамен, жаңағы петлямен, арнайы құралдармен жаңағы ұстау, ұстап, бұл кісілер, бұл мердігерлер ұстап, тек қана осы біздің арнайы клиника. Бұл екінші уже мердігеріміз, бұл жерде лицензия талап етіледі. Екінші мердігеріміз бізде стерилизациялау, вакцинациялау, идентификациялау жаңағы и бұралқы итті уақытша, послеоперационный период дейміз, соны ұстау, 7 күн мерзімде ұстау жұмыстарын жүргізеді. Бұл екінші лот бойынша ойнатылған конкурсымыз. Бұған сәйкес жаңағы Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техника университетіне қарасты жаңағы Жәрдем вет ғылыми орталығы болып табылады жеңімпаз болып. Сол кісі, сол мердігер бізде осы жаңа айтылған жұмыстарды жүргізеді. Ол кісілердің енді өздерінің арнайы клиникалары бар. Уақытша ұстауға 75-тен астам итке тұрақты орны бар. Сонымен қатар жаңа тиісті өздерінің жаңа вакцинациялау, стерилизациялау жұмыстарын жүргізеді. Енді қазір қоғамда ең үлкен талқылау болып жатқан ол эвтаназия, өзіңіз білесіз, иә. Қазіргі кезде сол қолданылып жатыр ма? Және де нақты шешім ба, бұл уақытша ма, қалай деп ойлайсыз? Жалпы енді эвтаназия процесі бізде соңғы бір қабылданатын шешімдердің бірі. Мына иттерді қазіргі таңда аулау ережесіне сәйкес, бұл жерде біз жаңа айтып кеткендей, бірінші мердігер аулап, клиникаға алып барып, ол жерде жаңағы тиісті тәсілдерін жасап, процесстерін, жаңағы лаборатория, вакцинациялау, иесін анықтау, жаңағы сол жұмыстардан кейін кері орынға апарып, былай айтқанда, өзінің сол мекендейтін жеріне апарып шығару қазір ережеге сәйкес. Енді эвтаназия жұмыстары бізде жаңағы бұралқы иттер ауланған жағдайда, бір агрессиялық өзінің мінезін білдірген жағдайда немесе адам өміріне бір шабуыл жасап, қауіп төнген жағдайда, бұл жаңағы ветеринарлармен арнайы лабораториядан өткізіліп, жаңағы акт толтырылып, сосын барып уже неге жіберіледі, эвтаназия. Жоқ, ол тек қана жаңағы агрессия білдірген иттерге қарата жаңағы пайда не қолданылады бұл эвтаназия несі, процесі. Бұл мен жаңа айтып өткен ана жаз недегі не айналысады да, Жәңгір хандағы лаборатория орталығы да. Лицензиясы бар. Ит мәселесінде итті бағушылар да, итті асыраушылар, соған тоқталайық. Оларға қандай талап қойылады және олар, итті асырайтын адамдар, бағатын адамдар, прививка, жаңағы вакцина дейміз, қай уақыт аралығында алып тұру керек? Мысалы, біздер баламызға жаңағы медсестралар күнде звондайды ғой, бір екі апта Міндеттеп, иә. сайын, ай сайын звондайды, прививкаға келіңіз, прививкаға келіңіз деп. Сол сияқты оларға да осындай хабарлама беріле ма, қалай болады? Жалпы енді қазіргі ережеге сәйкес бізде тұрғындарды жаңа мына интернет желі арқылы жалпылама хабарлама арқылы біз өзіміз жаңа ескертпе жұмыстарын жүргізудеміз. Ол әрдайым жүргізіледі. Себебі иттерді ұстау ережесін бізде нақты факт бойынша айтатын болсақ, тұрғындарымыздың 60-70%-ы жаңа ережені ұстанбайды. Себебі үйдегі жаңа жануарды апарып, жаңа вакцинациялау жылына бір рет міндетті түрде, оның сыртқа жаңа иесіз жібермеу, жалпылама жаңа стерилизациялау жұмыстарын, идентификация, жаңа чипирование дейміз ғой, чипирование обязательно керек. Мысалы, ол ит өзі, мысалы, ауладан шығып кеткен жағдайда, жаңа басқа мекенге кетіп қалған жағдайда, осындай бұралқы иттерді аулағаннан кейін, мысалы, жаңа лабораторияға алып барғанда міндетті түрде жаңағындай идентификациядан өтті ме, өткен жоқ па, арнайы құралмен тексереді. Жаңа ол деген, иә, ол чип, арнайы чип, ол деген жаңа терінің астына, құлақтың астына арнайы жаңа немен құралғымен енгізіледі, содан тексереді. Мысалы, ол чипте барлық мәліметтер тұрады, оның иесі қай жерде, жаңа мекен жайы, сосын есімі, былай айтқанда, соның барлығы жаңа сол чипте көрсетіледі. Иә, құжаты. Енді оны жаңа айтып кеткендей, бізде 60-70%-ы осы қаланың тұрғындары оны ұстанбайды ол ережеге. Сәйкесінше, полиция басқармасының жаңағындай тікелей міндеті бұл жерде біздің міндет және де жаңа тұрғындарды осы ережені ұстанымды ұстап, сүйеніп, былай айтқанда, осы ережеге жұмыстарды жүргізу керек. Енді жүргізбеген жағдайда, жаңа заңда нақты жазылған 407-бапқа сәйкес, жаңа ол 10 МРП жаңағындай айыппұл қарастырылған. Әкімшілік айыппұл, иә. Достар, қазіргі таңда біздер бұл подкасттарымыз түсіріліп, жалғастырады. Сондықтан біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымызға тіркеліп кетіңіздер. Енді сізге қояр сұрағым, қазіргі таңда енді сол жануарлардың құқығын қорғау деп жатырмыз ғой. Сол біздің қазіргі қоғамда маңызды ма, әлде әлі ерте деп ойлайсыз ба? Халық, қоғам қабылдай ала ма ондай жаңағы жануарларды қорғау? Қазір Құқығын. екіге бөлініп жатыр ғой Инстаграмда: орыс тілді қоғам, қазақ тілді қоғам. Оны енді жасыратын Иә, иә. жоқ қой енді, қазір солай. Біздің менталитетте әлде жоқ па ондай, мысалы, қарап отқанда? Жалпы енді ережеге сүйеніп жұмыс жасауға болады, факт түрінде. Алайда бізде жаңа айтып кеткендей, ереже ұстанбағандықтан жаңа бұралқы иттеріміз пайда болады. Жаңа, былай айтқанда, жай даже күнделікті мысалға келтіретін болсақ, жаңа ата-аналар немесе Жаңағы оқушы мектепке барарда, балабақшаға барғанда өзінің жаңағы жеке секторда тұратындар, мысалы, иттерін ілестіріп барады. Жаңағы ол жерден жаңағы ол бір ит емес, мысалы, бірнеше ит уже топтасады, иә, ілесіп барады. Сондықтан жаңағы уже адам өміріне бір кішкентай болса да, даже шаппағанның өзінде де бір қауіп төнеді, мысалы. Иә, бала қорқады, мысалы, қашады. Ол ұйыққан ит уже бір білмейсіз да, например, не жасауы мүмкін, жаңағы ары қарай шабуыл жасай ма, жаңағыдай даже бір бірінің арасында бір жанжал болған жағдайда да жаңағы ол кішкентай балаға әсер болуы мүмкін, мысалы. Сол себептен жай ережені сақтамағанның кесірінен бізде қоғамда қазір өте үлкен күрделі проблема болды. Жауапкершілікпен жаңағы жоқ десе. Түсінікті. Жаңа әсер демекші, көптеген оқиғалар болып жатыр ғой. Алдыңғы жылдары мен бір жоба неде көргем, жаңалықтардан, екі апалы сіңілі кішкентай қыз бала көшеде есіктің алдында ойнап жүргенде, 4-5 жастағы қыздар ғой енді, ит шабуыл жасап, апасы қорғап қалады да, алдында тұрған апасының бетін жұлып алған жағдай. Қазір ол жағдайдан инвалид болып, яғни енді тірі ғой, бірақ та енді ары қарай ол қыздың Денсаулығына, иә. өміріне үлкен жаңағы залал келтіріп отырды. Осындай мәселелерді қарағанда, иттің иесі анықталған жағдайда, мына чиппен ол историясы көрініп тұрады, прививка, вакцина жасалды ма, жасалған жоқ па, тағы да басқалай. Осы жағдайда әкімшілік емес, қылмыстық жауапкершілік бар ма иттің иесіне қатысты? Қылмыстық әзірге ол бұл талап қылмыстық қарастырылмаған бұл жерде. Енді оны, бұл шешімді енді біздер шығара алмаймыз, бірақ факт жүзінде енді ондай оқиға болған жағдайда енді жеке адам ретінде ойымыз, мысалы, қарастыру керек деп есептейміз. Себебі әр бұра иттің иесі жауапкершілік алу керек деп есептейміз. Себебі бізде енді иттің неше түрлі породасы бар ғой, былай айтқанда, ол, иә, қауіпсізі бар, қауіптісі бар, мысалы, жаңағыдай. Сондықтан бұл жерде енді жалпы осындай оқиғаларды ести отырып, мысалы, алдағы уақытта қарастырылғаны, например, дұрыс деп есептейміз, мысалы. Адамдар өздерін қорғай аламыз ғой шама келгенше, бетіміз жауып дегендей, ал кішкентай балаларда енді ондай мүмкіндіктер бола бермейді, сондықтан өте Үлкен, үлкен аянышты, адам болып иә, қалып қалдық қой сол. Иә. Жаңағы сіз айтып отқан процестердің бірі стерилизациялау, иә. Сол кезде, мысалға, қалай ойлайсыз, соның бір нәтижесі болды ма? Негізі қоғам айтады да, одан пайда болған жоқ, нәтиже болған жоқ дейді. Негізі қанша нақты жануарлар осы кезге дейін стерилизацияланды? Жалпы енді бұл уақытқа дейінгі бізде жаңағы ветеринарлық станция жұмыстанды ғой бұл бағытта. Жалпы жаңағы 20 мыңнан астам ит болса қала аумағында, бізде 5 жылда 9 мыңнан астам стерилизация жұмыс жаңағы процесін өтті. Мердігер компаниялар жасайды стерилизация жұмыстарын. Мен жалпы 25-ші, жаңағы 20-25-ші жыл аралығындағы жаңағы стерилизациядан өткен санын айтып отырмын. Сол бөлінген қаражат тиімді қолданылды ма, әлде жаңа заң дұрыс деп ойлайсыз ба? Енді бұл жерде бұрынғы кезде басқаша тәсілмен жұмыстанды. Мысалы, жаңа айтып кеткендей, оларда арнайы штат болды, мысалы, олар жаңағы өздерінің, иә, реттелікпен өздерінің арнайы көліктері болды, өздері жаңағы жұмыс барысын реттей алады, былай айтқанда. Біз қазір мемлекеттік мекеме болғандықтан, біз мердігер мекемемен жұмыстанамыз. Бізде нақты келісімшарт бар, келісімшартқа сәйкес біз талап етеміз. Мысалы, итті аулап, оны жаңағы стерилизация жұмыстарын жүргізіп, агрессия білдірген бағытта эвтаназия жұмыстарын жүргізіп, жаңағы оған осы қазіргі біз мемлекеттік сатып алу конкурсына сәйкес 2000 итті аулауға және жаңағы стерилизациялау, уақытша ұстауға, идентификациялау жұмыстарына 56 миллион қаражат қарастырудамыз бір жылға, иә, бір жылға деп есептейміз. Алайда ол енді факт түрде ғой, бізде факт түрде қазіргі уақытқа дейін бір ай мерзімнің ішінде бізде 200-ден астам қазір ит ауланды, иә, бір ай. Ол енді көрсеткішке қарайтын болсақ, аз деп есептейміз, себебі өтініштер тоқтамауда, өтініштер жаңағы күнделікті түсуде. Былай айтқанда, бір 90 күн, 30-60 күннің ішінде, 2 айдың ішінде біз осы енді конкурс жариялап, пока мердігерімізді анықтағанша, иттің саны Әрдайым көбейіп кетті, иә, көбейіп жатыр. Жаңа сіз өзіңіз айтып кеттіңіз, иә, вакцинациялау, тексеру, құтыру деген да, мысалға, ол ондай аурулар тек қана итте емес, мысықта да, жаңағы жабайы Ауылда жануарларда жүреді, болады. түлкіде Ауыл көбіне. Жақтарда жаңағы кіріп кетеді ғой шеттен, даладан, иә. Осы қаншалықты бақылауда алынып отыр? Қай өңірде көбірек, қалада ма, ауылда ма? Сол фактілер қай жерде көбірек байқалды? Именно қандай бағытта? Құтыру ма? Құтыру енді бізде деген мына эпидемиологиялық ауру бағытындағы тіркеуде тұрған аурулардың бірі ғой, мысалы. Сондықтан жалпы енді біздің Батыс Қазақстан бойынша құтыру ауруымен жаңағы тіркелген жағдай болмаған. Енді Қазақстан бойынша болған жағдайлар бар деп хабарлардан естиміз ғой енді. Алайда біздің осы облысымызда ондай мәлімет бойынша тіркелмеген. Түсінікті. Аха, енді келесі сұрақ: мына жаңа заң қабылданып жатыр, иә, парламентте. Сол қалай деп ойлайсыз, қандай ұсыныстар айтылып жатыр? Және де оған жаңағы қашан қабылданады деп, мысалы, біздер күтіп, соны ойлап отырмық та, қандай заңдар, өзгерістер қарастырылып жатыр деп. Қоғам енді екіге бөлініп жатыр ғой, өзіңіз жаңа айтып кеткендей. Бұл заңды қолдап жатқандар да бар, жаңа қолдамай жатқандар да бар. Енді бұл жерде жалпылама алып қарайтын болсақ, бұралқы иттерді, мысалы, 5 күн мерзімде, именно заңның өзгерісіне қойып жатқан, қазіргі бұралқы итті аулағаннан кейін 5 күн мерзімде иесі анықталмаса, жаңа эвтаназия процесін жасау деп қарастырылып жатыр да. Алайда бұл жерде дұрысы да, бұрысы да бар деп есептейміз. Себебі дұрыс жағы, бұралқы иттерді аулаймыз ғой біздер, мысалы, оның иесі жоқ. Ол қазір кері мекендеген жеріне қайтарғанның өзінде де ол ары қарай өмір сүру тәсілі қалай болады? Мысалы, жаңағы сол қоқыс алаңдарында жүреді, сол адамға шабуыл жасауы мүмкін. Ол стерилизациядан өткен жағдайда болса, вакцинациядан өткен болса да, бұл нақты бізге кепілдік бермейді адам өміріне қауіп болмайды деген. Сол себептен біз мысалы, одан иттің саны азаймайды. Бір сөзбен айтқанда, жаңағы бұралқы иттер көбейе береді. Ал иесі анықталып, жаңағы қайтарып, иесіне қайтарып, жаңағы айыппұл салынып, бүкіл барлық лабораториялық процесстерін өткізіп, иесіне қайтарып берген жағдайда, жаңағыдай тиісті, ары қарай ол ит деген күтімі болады. Ол енді үкіметтің, жаңа мемлекеттің жауапкершілігінен кетеді ғой енді. Жауапкершілігінен кетеді. Алайда ол барып, ар жаққа барып, далада жүріп, жаңағыдай ұйықпайды иттермен. Соответственно, иә, өзінің жаңағы иесіне, үйіне барып, жаңағыдай ары қарай, былай айтқанда, күтіп ұстауына оған бір кепілдік бар да, себебі иесі бар. А иесі жоқтар солай көшеде, былай айтқанда, иттің санын толтырып жүре береді бізде. Енді оны пока қаралу үстінде. Біз енді, иә, біз енді сол шешімге сәйкес сүйене ары қарай енді жұмыстанатын боламыз, иә. Жаңа өткен бүкіл мәселелер, ол өзекті мәселелер барлығы. Бұл шешімдерге мәдениетті қалыптастыру керек сияқты болып көрінеді, себебі тәрбие тал бесіктен дейміз. Кезінде, осыдан 10 шақты жыл бұрын да, 15 жылдай болып қалған шығар, даже ана қоғамдық орындарда есік алдына шыққанда түкіруге болмайды деді да. Оған көбісі айыппұлдар салғанда қарсылық білдіріп жатқандар болды. Бірақ та қазіргі уақытта соның бәрі мәдениеттілікке Тоқтатылды, әкелді, иә. Иә, тоқталды. Осы орайда жаңағы әкімшілік жазаларды күшейтіп немесе тәрбие бойынша оған бағынып, жаңағы заңды жаңағы қолданып, нәтиже беру үшін біз мектеп кезінен бастау керек сияқты деп ойлаймын. Себебі оқушыларды тәрбиелеп, оларға қосымша бір сабақтарға, тәрбие сағаттарына енгізу. Осы бойынша не айтасыз, ол дұрыс па? Жануарларды тек қана жаңа асырап бағуды жаңа үйрету ғана емес, сонымен қатар Балабақшадан да жаңа, иә, бастауға иә, болатын сияқты. Иә, оларды, яғни дұрыс қарау оларға. Былай айтқанда, жай тілмен айтқанда, бәріміз бұл ауылдың тәрбиесін көрген адамдармыз ғой. Сондықтан жаңағыдай өзімізде де үй жануарлар болды. Сондықтан да кішкентай кезінен адам баласы үй жануарына қандай қарым қатынас жасайды, иттер жаңағыдай сол бағытта өседі, ары қарай сол қоғамда, былай айтқанда, өмір сүреді деген бағытта ғой. Сондықтан жаңағы ол итті Жаңағы енді денсаулығына зиян келтірмей, әрдайым жаңағындай күтімі болып, жаңағы дұрыс бағу кеткен, жаңағы былай айтқанда, адамға ондай иттер жаңағы қоғамда да өзін жаңағы бір агрессиялық танытып, жаңағы адамға шабуыл жасайды деп есептемеймін. Енді, иә, енді басқа бағытта асырап өсірген иттер, белгілі, олар енді қоғамға қаупі бар. Мысалы, жаңағы ауладан шығып кеткен жағдайда жаңағы уже қоғамға бір, иә. Көбіне байлаулы тұрған иттер қабаған болады да, олар шығып кеткенде, олар солар көбіне тістеп жатқандар. Енді вообще қала тұрғындары жалпы бір жауапкершілік таныту керек деп есептеймін. Жаңағы көзқарастарын өзгертіп, осы тек қана ережеге сүйене бермей, қоғамның жаңағы бір қауіпсіздігін сақтау мақсатында, иә, жаңағындай өздерімен бірге баратын жерлеріне ілестірмей, жаңағы далаға шығарған жағдайда да қасында болып, иесі болған жағдайда, енді әрбір жануар өзінің иесін тыңдайды ғой. Сондықтан жаңағы басқа жерге жаңағы мекендеуге жол бермеу мақсатында жаңағы күтіп ұстаса, ол бізде жаңағындай бір жақсы жағдайға өзгерістер болады деп есептеймін. Біздер енді осы бүгінгі сұхбатымызда ит мәселесін талқыладық қой: стерилизация мәселесі, эвтаназия мәселесі, өтініш беруді, өтініш бергенде 109-ға хабарласу керек ті. Осылардың барлығын көрермендерге түсінікті болды деп ойлаймын. Осы подкаст монтаж жасалғаннан кейін YouTube желісіне, Аманат партиясының каналдарына шығады. Уақыт болып келгеніңізге рахмет. Иә. Сізге де. Достар, Инстаграм парақшамызға жазылып кетіңіздер, пікір жазыңыздар, лайк басыңыздар. Біздің осы сұхбатымызды әлеуметтік желіден таратуларыңызға болады. Жақсы, рахмет. Рахмет.